Маңғыстау жерінің қайталанбайтын дара табиғаты бар, шеті көрінбейтін тегіс жазық даласы бар. Тамшы су тамбаған шөл даласы бар, ақ пен қара таулары бар. Терең ойпаты бар, 5 мемлекетті қосып тұрған Каспий теңізі бар. Осы Каспий теңізі жайлы не білеміз? Каспий теңізі дүние жүзіндегі ең ірі тұйық су айдыны. Евразия құрлығының орталығында, мұхиттардан алыста, оқшау жатыр. Үлкендігіне қарап, теңіз деп атайды. Ауданы 390 мың шаршы шақырым, жағалау сызығының ұзындығы 7 мың шақырым. Оның Қазақстанға тиесілі бөлігі 2340 шақырым. Қалғаны Ресей, Әзербайжан, Түркменстан және Иран жерімен шектеседі. Каспийге 130 өзен құяды, Еділ мен Жайық, Ембі, Терек, Кура, Солак сияқты. Сонымен қатар Итбалық, Чечен, Артем секілді 50-ге тарта аралда бар. Ал теңіздің орташа тұздылығы 12,9 промиллені құрайды. Каспий теңізін зерттеп жүрген ғалымдар көп. Солардың бірі Гусман Кенжетаев. Ол кісінің 2014 жылы теңіз деңгейі көтеріледі деген болжамы расталды. Дәлірек айтсақ, 14 маусымда Аққыстау деген жерде теңіз 1 метрге көтерілген. Каспий теңізінің органикалық дүниесі өз алдына бір тақырып. Түрі саны аз болғанмен биомассасы үлкен. Өсімдіктің 500 түрі, балық пен жануардың 854 түрі бар. Бір ғана балдырдың 64 түрі кездеседі екен. Фитопланктондардың 414, зоопланктондардың 100-ден астам түрі тіршілік етеді. Теңіз жағалауларында 3,5 миллион құс қыстап қалса, жыл құсының саны 10-12 миллионға жетеді. Мен осы Каспий теңізін зерттеу жүргеніме біраз жыл қалды. Осы зерттеулеріміздің нәтижесінде мынадай қорытындыға келдік. Біз енді Каспий жалпы ең үлкен көл болғандықтан біз оны ең теңіз деп атап кеттік. Оның да бір себебі бар. Каспий теңізінің осы атауының өзі осы Грузиядағы Каспий деген қалаға байланысты пайда болған. Каспий теңізі өзінің гидрологиялық осы режим бойынша да өте күрделі. Өйткені онда су деңгейінің түсуі, жоғарылауы өте көп кездесетін құбылыстардың бірі. Соған байланысты осы біраз жылдар бойы оның деңгейі мысалы -26-ға дейін жеткен. Сонымен қатар осы Каспий теңізінің құрамы да, биологиялық құрамы да өте күрделі. Онда өйткені мысалға медузалар тіршілік етеді. Медузаның өзі негізінен бұл тек қана теңізде тіршілік ететін жануар, ал Каспийда кездесу, Каспий көлінде кездесу бұл өте үлкен құбылыс болып табылады. Каспий өте күрделі, осы зерттеу жағынан өте қиын, біздің планетамыздағы жалпы объекттердің бірі болып табылады. Теңіздің құнды балықтарының бірі бекіре тұқымдас балықтар. Олардың 5 түрі тіршілік етеді. Бекіре тұқымдастарының дүниежүзілік қорының 70% осы теңіздің үлесіне тиетінін мақтанышпен айтуға болады. Халық арасында қызыл балық аталып кеткен олар қара уылдырығымен әлемге әйгілі. Каспий нағыз байлық көзі. Теңіз қайраңы мұнай мен газ қорына бай. Қуатты энергетикалық орталық. Каспий мұнайын игеру жоғары қарқынмен жүргізіліп жатыр және ұзақ жылдарға жоспарлануда.
қазіргі таңда Каспий теңізінің экология жағдайы жақсы деп айтуға болады. Бұл деген бәрі осы үкіметтің, біздің облыстың басшыларының алдын ала шаралар арқылы тәртіпті орнату мәселесіне байланысты. Десек, осы жағажайдың, Маңғыстау жағажайының бойында көптеген мұнай кен орындары орналасқан. Қаламқас, Арман, Қаражанбас, Доңға, Баутин жақта да үлкен зауыттарымыз бар. Соның өзінде олардың әсері қарағанда Каспий теңізіне жоқ деп айтуға болады. Ол сол шараларға байланысты алдын ала жасалған шаралар. Сосын солтүстіктегі осы су тасу мәселесі де ода қазір бізге қауіптігі жоқ. Неге десеңіз, бөгетше салынған. Ол бөгетшенің биіктігі 1,5 метрға дейін барады. Сондықтан біздер қазір жан-жақты осы теңізді ластау жағдайын жоққа шығарғанымыз деп айтуға болады. Каспий теңізінің фаунасы мен флорасының әртүрлілігін сақтап қалу тек Қазақстанға ғана емес, Ресей, Әзербайжан, Түркменстан және Иран республикаларына да тән ортақ іс. Каспий бұл бір емес, 5 мемлекетті байланыстырып жалғап тұрған жалғыз теңіз. Каспий осы теңізді көрген де арманда, көрмеген де арманда. Осы теңізді көру үшін, оның жағасындағы керемет ауамен демалу үшін халық еліміздің түпкір-түпкірінен келеді. Тіпті елімізден ғана емес, шет елден де арнайы келеді. Мен Каспийге осымен биыл 2-ші жыл келіп отырмын. Мен осы оймен жыл сайын бір рет келіп демалып кеткенді өзім қалаймын. Турцияға барып демалғаннан осы Каспийіміз артық шығар деп ойлаймын. Мен кәсіптестеріммен Алматы қаласынан келдім. Жұмыстарымызды бітіре салысымен бірден теңіз жағалауына келдік. Теледидардан, кітаптардан оқыған басқаша болғанмен, өз көзімен көрген басқаша. Маған өте ұнады, керемет, ауасы керемет, таза ауа, теңіздің иісі. Басқа курорттардан ешқандай да қалыспайды. Бүгінгі таңда теңіз жағалауында Ақтау тұрғындары мен қонақтары үшін серуендеуге қажетті барлық жағдай жасалған. Мен мына Ақтауды көру үшін арнайы келдім. Каспийді көру үшін бірінші рет көріп тұрпыз. Алматы қаласына келдім. Каспий ұнады, өте күшті. Құдай қаласа ендігі жылы келеміз бала шағамызбен. Я приехал из города Кызылорды в город Актау. Увидел Каспийское море. У нас в Кызылорде нет моря, и как бы я первый раз вижу Каспийское море и удивлен и красотой этого моря. У нас, конечно, есть река Сырдарья, но это, конечно, другое дело, если сравнивать с морем. Каспийское море очень необъятное, вдохновляет, успокаивает. Оно мне очень нравится, я счастлив. Мен Ақтауда тұрамын. Ол менің туған өлкем, кіші отаным. Сондықтан мен туған өлкемді қадірлеп, мақтан тұтамын. Мен үшін Маңғыстау мен Каспий теңізінің орны өте ерекше. Мен Маңғыстауды сүйемін. Өзіндік тарихы бар Ақтау қаласының бүгінгі көрінісі көз тартарлық. Әрине, Каспий теңізі оған ерекше рең беріп тұр. Теңіз жағалауы ақтаулықтар мен қала тұрғындарының сүйікті орнына айналған. Бүгінде барлық мерекелік іс-шаралар осы теңіз жағалауында ұйымдастырылады. Ақмаржан Ақтауымыздың асыл қазынасы Каспий. Каспий Маңғыстау Ақтаумен егіз ұғымдар. Каспийге жастар, үлкен апалар, ағаларымыз жұмыстан шаршағаннан кейін танығып демалуға үлкен әсер береді.
Тіпті Маңғыстаудың үлкен ақын жыраулары да осы жерден шабыттанып өлең шығарған. Бұйра толқындарымен тербетіп, тынысты ашатын теңіз жағалауында түрлі басқосулар өтеді. Домбыра пати, асық пати сияқты шараларға үлкен кіші түгел жиналады. Таза ауа аясындағы демалыс осылайша қызыққа, думанға толы болады. Барсаң сәлем ай бос мойынға. Домбыра пати шарасы бұл былтырдан бері Қазақстанда осы елім жұртым деген қазақ жастарының ұйымдастыруымен өткізіліп жатқан жалпыұлттық флешмоб. Осы домбыра патиді біз былтыр мамыр айынан бері осы теңіз жағасында, Ақтау қаласында теңіз жағасында ұйымдастырып жатырмыз. Біздерде енді бұнда мақсат домбыра пати, домбыра насихаттау, жалпы қазіргі әлемде жаһандану уақытында осы біздің ұлттық құндылықтарымызды насихаттау, салт дәстүрімізді насихаттау. Сол енді сондай мақсатпен осы домбыра патиді біздер былтыр жаз бойына жүргізгенбіз осы жағалауда. Мұнда енді мынау осы біздің басты мақтанышымыз, маңғыстаулықтардың басты мақтанышы Каспий теңізі болғандықтан біздер дәл осы орынды домбыра пати өткізетін жер ретінде таңдап алдық. Және осы халықтың ең өте көп жиналатын жері болғандықтан осы біздің жаңа күткен нәтижеміз ақталып, қаншама жүздеген мыңдаған адам осы домбыра патидің келіп қатысып, осындай рухани ләззат алып қайтты. Кеш қарайып күн батқанша жағалаудағы қарбалас басылмайды. Біреу жаяу аяңмен денсаулығын шынықтырса, енді бірі велосипедке мініп желде еседі. Олардан кішкентай бүлдіршіндерде қалысар емес. Ойын алаңдарындағы у мен шудың өзі құлаққа бір түрлі жағымды естілетін сынды. Бақытты балалардың бал дауысы болғандығынан шығар. Олар да қарт Каспийін мақтан тұтады. Каспий — өр өлкенің өз бренді. Достықтың теңізі Каспий, шаттықтың теңізі Каспий, жүректің алауы, жастығымның жалауы. Көңілдер суысқан заман, көп керек туысқан адам, жүректі нұр қылар қол ұстасқан құрбылар.